армысыздар, тікелей эфирде көкше ақпарат, студияда Жансұлу Қошқарқызы, алдымен әлқисса. Кәсіпкерлікке қолдау зор. Мәжіліс депутаты Ерлік Өмірғали жұмыс сапарымен Ақмола облысына келіп, бірқатар мәселелер талқылады. Бұл туралы сәлденгенмен Абзал Азаматұлы толығырақ айтамын. Облыс орталығында жастарға қызмет көрсету орталығы ашылды. Бұл туралы мен ұмсындық Наурызбаев айтамын. Абай Мырзахметов атындағы Көкшетау университетінде Ерлік мектебі орталығы ашылды. Бұл туралы толығырақ сәлденгенмен мен Салтанат Сәрсенбайқызы баяндаймын. Ақордада мемлекет басшысының төрағалығымен қауіпсіздік кеңесінің шұғыл жиын өтті. Онда Украинадағы жағдайларға байланысты Қазақстанның одан әрі әлеуметтік экономикалық даму мәселелері қарастырылды. Жиында премьер-министр, ұлттық банк төрағасы және сыртқы істер мен қорғаныс министрі баяндама жасады. Қасым Жомарт Тоқаев әскери саяси және санкциялық текетірестердің салдарынан ушығуы мүмкін халықаралық ахуалға шұғыл әрекет ету үшін дағдарысқа қарсы жедел шаралар жоспарын қабылдау қажет екенін айтты. Мемлекет басшысы ықтимал экономикалық қауіп пен өзге де қатерлер алдын алу жөнінде бірқатар нақты тапсырма берді. Таңтар оқиғасы көптің көкейінде сан түрлі сұрақтардың қылаң беруіне септік еткен жасырын емес. Әсіресе елге қомақты қаржы салып бизнесті дамытып отырған инвесторлардың алаңдаушылығы заңдылық. Президент бұл күмәнді бірден сейілтті. Барлық кепілдіктер орындалатын қадап айтты. Мемлекет басшысы ретінде айтарым, еліміздің шетелдік инвестициялар үшін ашық есік саясаты стратегиялық басым бағытымыз ретінде қала береді. Қаңтар оқиғасы біздің нарықтық экономика принциптеріне бейімділігімізбен заң үстемдігіне және халықаралық ішкі міндеттемелерді орындауымызға еш кедергі емес. Тіпті керісінше, деді президент, бұл оқиғалардан кейін қазақ елінің дамуы қарқынды бола түседі. Қазақстан үлкен трансформациядан өтіп жатыр. Оны 90-шы жылдардағы өзгерістермен салыстыруға болады. Экономикалық реформалардың принципиалды идеясы ішкі жалпы өнімнің көрсеткішімен әлемдік рейтингтердегі орын емес, халықтың табысы мен күнкөріс деңгейінің өсуі болып табылады. Бұған жаңа қалыптағы кәсіпкерлер мен жоғары сапалы инвестицияларсыз қол жеткізу мүмкін емес. Мемлекет басшысы кейбір тұлғаларға оң көзбен қарау деген болмайды деді. Олигополия мен жемқорлыққа да жол жоқ. Бизнестің дамуы елдегі саяси жүйемен тікелей байланысты екенін уақыт көрсетті. Қасым Жомарт Тоқаев наурыз айында кешенді саяси өзгерістерді жариялайтын мәлімдеді. Қазақстан мен Қытай арасында кедендік төлемдер бойынша алшақтық өткен жылы 5,7 миллиард долларды құраған. Бұл туралы үкімет отырысында қаржы министрі мәлімдеді. Мұның басты себебі қазақстандық импорт дұрыс декларациядан өтпейді. Тауар құны құжаттарда арзандатылып көрсетіледі. Сонымен қатар біздің ел арқылы өтетін қытайлық транзиттің бір бөлігі аспан асты елінде экспорт ретінде тіркеледі. Тағы бір себеп, екі елде есеп жүргізудің әдістемелері әртүрлі. Дегенмен алшақтық соңғы 4 жылда 20%-ке қысқарған. Үкімет басшысы бұл бағыттағы жұмыстарды одан әрі ширата түсуді тапсырды. Қаржы министрлігі 5000-нан астам тауар позициясының құндық индикаторларын қайта қарады. Бұл жұмысты жалғастыру қажет. Сонымен қатар, қаржы министрлігі Қазақстан темір жолы компаниясымен бірлесіп, тасымалданатын тауарлар бойынша Қытай тарапымен ақпарат алмасу мәселелерін пысықтауы қажет. Премьер-министр Әлихан Смайылов үкімет отырысында министрлерге журналистермен тығыз байланыста болуды тапсырды. Сондай-ақ тілшілердің сұрағына нақты жауап бере алмаған денсаулық сақтау министрлігін сынға алды. Мұнда жағдайлар бүкіл үкіметтің жұмысына кері әсерін тигізеді деп атап өтті ол. Денсаулық сақтау вице-министрінің журналистердің сұрақтарына нақты жауап. Біз қоғамға ашық болуымыз қажет. Әрбір қабылданған шешімді дұрыс түсіндіру керек, қоғаммен ақылдаса отырып қабылдау керек. Үкіметтің бұл негізгі міндеті. Отандық туризм саласына өткен жылы 564 миллиард теңге инвестиция құйылды. Бұл қиын кезеңдерге қарамастан туристік әлеуеттің артуына сеп болды. Вице-премьер Ералы Тоғжановтың сөзінше, бұған туризм саласында қабылданған заңнамалық өзгерістердің оң ықпалы тиді. Осының арқасында бұрын-соңды болмаған мемлекеттік қолдау шаралары жүргізілді. Саладағы инвестициялық бастамаларды тану шегі 2 миллион айлық есептік көрсеткіштен 200 мыңға дейін төмендеген. Бұл туристік нысандардың инфрақұрылымын жөндеуге таптырмас мүмкіндік. Бірінші облыстарда осы бағытта жұмысты күшейту керек. Атап айтқанда бұл Шығыс Қазақстан, Қарағанды, солтүстік облыстарында осы туризм дамытуға қажетті ілеспе инфрақұрылымдардың қажеттілігін қамтамасыз ету осы айтылған облыстардың алдына қойылады.
Айта кетейік, енді туризм саласын дамытуға жұмсалған қаражаттың бір бөлігі кәсіпкерлерге субсидияланатын болады. Мәселен, биыл солтүстік Қазақстан облысындағы Имантау Шалқар курорттық аймағында 324 орындық 15 демалыс орны салынған. Оған 1 миллиард теңге инвестиция құйылыпты. Қазір курорттық аймақтағы демалыс орталықтарының саны 40-қа жеткен, әрі келіп кететін туристердің де саны артқан. Әлем бойынша коронавирус инфекциясын жұқтырған 1,299,566 жағдай тіркелді, ал елімізде бір тәулікте 483 адамнан вирус анықталды. Алматы қаласында 172, солтүстік Қазақстан облысында 55, Павлодар облысында 50 адам індет жұқтырған. Қарағанды облысында 47, Алматы облысында 42, Нұрсұлтан қаласында 26 жағдай анықталды. Қостанай облысында 24, Ақмола облысында 23, Шығыс Қазақстан облысында 20 дерек тіркелді. Жамбыл облысында 11, Батыс Қазақстан облысы мен Шымкент қалаларының әрқайсысында 4 адам вирус жұқтырған. Түркістан облысында 2, Маңғыстау, Қызылорда, Ақтөбе облыстарының әрқайсысында инфекция жұқтырудың бір жағдайынан анықталып отыр. Дәрігерлер қазақстандықтарды барлық санитарлық эпидемиологиялық талаптарды сақтауға шақырат. Маска тағу мен әлеуметтік сақтау әлі де өзекті. Вирустың таралуын болдырмау сізбен біздің қолымызда. Кәсіпкерлікті қолдау тұрақты даму кепілі, десе де бүгінде қолдауға зәру кәсіпкерлер көп. Осы мақсатта парламент мәжілісінің депутаттары әрі өңірге барып, осы бағыттағы жұмыстарды пысықтауда. Ақмола облысына келген Ақжол фракциясының мүшесі Ерлік Өмірғали жергілікті кәсіпкерлермен кездесіп, олардың көкейкесті сауалдарына жауап берді. Қарапайым халықты кәсіпкерлікке тартып, жұмыссыздық деңгейін азайту мемлекет саясатының басты бағыты. Осы мақсатта түрлі бизнес жобалар жүзеге асуда, десе де бүгінде кәсібін бастай алмай, ашса да оны өрге домалата алмай жүргендер жетіп жығылады. Ал олардың базынасын билік ескере ме? Міне осы мақсатта төрдегі халық қалаулылары қайсы креслосын тастап, әр өңірді аралауда. Біздің бастапқы мақсат және қолымыздан келгенше кәсіпкерлерді қолдау. Яғни бір аптадай бойы жаңағы ел аралап жүрміз, әдеттегідей сұрақтар бәрі бірдей. Ол кәсіпкерлердің сұрақтары, мысалы, салық мәселесінде қазір өзгерістер, жаңағы НДС деп айтады, НДС мәселесінде, мысалы, көп наразылықтар бар кәсіпкерлерден. Былтырдан бері сол мәселені өзімізді мәжіліс деңгейінде көтеріп жатырмыз. Кездесу еркін форматта өтті. Кәсіпкерлер өздерінің сауалдарын депутатқа ашық жолдады. Өзара пікір алмасып, түйткілді мәселелердің шешу жолдарын қарастырды. Наша основная проблема это банковская волокита. Біздің негізгі проблемамыз бұл банктердің адамдарды әуре-сарсаңға салуы деп айтар едім. Даму кәсіпкерлікті қолдау саясатына қалыптасқан мемлекеттен қажетті жұмыс құралдары бар. Бірақ өкінішке орай екінші деңгейлі банктерде бұл саясатты тұншықтырып жатыр. Банктік әуре-сарсаң бар. Даму реттеген бірқатар құралдар банктердің қарауына жіберіледі. Яғни бұл қосымша құжаттама. Осылайша біз мемлекет беріп отырған бұл өнімдерді пайдалана алмай отырмыз. Кездесуге келген кәсіпкерлер өздерін толғандырып жүрген сауалдарға жауап алды. Әскер азаматтардың сан алуан мәселелері тұрғысында осыныс пікірлерін тыңдаған халық қалаулысы айтылған түйткілдерді парламент қабырғасында көтеретінін жеткізді. Абзал Азаматұлы, Медет Қайыркенов, Алмас Садуақазов, Көкше ақпарат. Коммуналдық қызмет тарифтерінің негізсіз өсуіне жол бермеу шаралары қарқынды жүріп жатыр. Ал бұзушылықтар анықталған жағдайда заңды түрде әкімшілік жауапкершілікке тарту мәселесі қаралады. Биылдан бастап тарифтік бағаның негізсіз өсуінің алдын алумен қатар табиғи монополиялар субъектілердің ашық әрі анық жұмыс істеуі үшін жаңа заң қабылданды. Аталған құжат сонымен қатар инвестициялық бағдарламалардың орындалуына мүмкіндік бермек. Осылайша табиғи монополия субъектісін және әлеуметтік маңызы бар қоғамдық субъектілердің тарифтері мен бағалары тұрғындар үшін қазіргі таңда 2021 жылы 1990-да қолданылған тарифтің деңгейінде өзгеріссіз қалды. Қазіргі уақытта коммуналдық қызметтерге тарифтерді тұрақты деп атауға болады. Олардың өсуін тежеу үшін департамент келесі шараларды қолданған болатын. Талдаудың қорытындысы бойынша 24 субъектісінің 36 қызметі бойынша заңбұзушылық анықталып, 1,024,000,000 теңге шамасында қайта өтемдік тариф бекітілген болатын. Мемлекет басшысының тапсырмасын орындау мақсатында реттелетін коммуналдық қызметтерге атап айтқанда су тарту, жылу, газ, электрмен жабдықтау тарифтерін көтеруге мораторий енгізілді. Бұл мораторий 2022 жылғы 1 шілдеге дейін күшінде.
Мораторияға байланысты 17 табиғи монополия субъектісінің тарифтері қайта қаралып, сараланған болатын. Осыған байланысты тұрғындар үшін 226 миллион теңге шамасында экономикалық тиімділік алып келді осы қаңтар айының басында. Сонымен бірге осы департамент екі қызмет бойынша осы реттеп жүргізеді табиғи монополия субъектілерінің жұмыстарына. Былтыр аталған салада әкімшілік істердің артқаны байқалады. Заң бұзғандарға өткен жылы 65 миллион теңгеден астам айыппұл салынған. Департамент халық үніне құлақ асатын мемлекет саясатын ұстана отырып, әр аптаның бейсенбісінде сағат 15:00-ден 17:00-ге дейін азаматтарды қабылдап, шағымдарын тыңдайды. Жансұлу Жиенқұл, Жүрсін Өмірзақ, Дидар Өмірзақ, Көкше ақпарат. Ақмола облысының автожолдарында 64 түрлі келеңсіздік анықталды. Жолдардағы қар шөгінділері жүріс бөлігінің дұрыс тазаланбауына қатысты сын көп. Сонымен бірге кей бөліктерде жол белгілері жоқ, кейбірі мүлдем жарамсыз болып келген. Рейд барысында осындай негізгі кемшіліктер көзге түсіп отыр дейді мамандар. Жыл басынан бері облыс бойынша автожолдардың түрлі учаскелеріне 18 мәрте инспекциялық рейд жүргізілген. Айта кетейік, өңір жолдарының 227-сінде қар басатын учаскелер бар. Соның ішінде республикалық маңызы бар Көкшетау-Щучинск және Көкшетау-Омбы трассалары ерекше бақылауда. Основные нарушения, выявляемые на дорогах. Нәтижесінде бірқатар кемшілікті анықтадық. Олардың барлығы тіркелді. Белгілі бір мерзімде мердігер ұйымдарға актілер мен ұйғарымдар жасап жіберіледі. Егер ол кемшіліктер уақытылы жойылмаса, біз әкімшілік сипаттағы шараларды қабылдау үшін ұйғарымдарды облыстық полиция департаментіне жібереміз. Инспекторлар жұмысының маңызды бағыттарының бірі халықты ауа райының құбылмалығы туралы уақытылы хабардар ету және көлік жүргізушілерін ескерту. Филиал қызметкерлері бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдерімен және тұрғындармен бұл бағытта белсенді жұмыс жүргізеді. В летний период это, конечно, строительство и ремонт автомобильных дорог. Біз қыс мезгілінде жолдарды күтіп ұстау, қар құрсауынан тазарту, қалай жүріп жатқанын қараймыз. Тұрғындармен кездесулер өткіземіз. Халықтан түскен арыз шағымдар бойынша әлеуметтік желілерде мониторинг жүргізіледі. Жыл басынан бері жоспарға сәйкес Атбасар, Бурабай, Зеренді және Целиноград аудандарында тұрақты мониторинг жүргізіліп келеді. Нәтижесінде облыстық және республикалық маңызы бар автожолдарда барлығы 64 келеңсіздік анықталған. Гүлмира Манбаева, Зарина Жүнісбекова, Павел Соловьев, Көкше ақпарат. Ақмола облысында туризм саласы біртіндеп қайтадан жанданып келеді. Пандемия кесірінен демалушылар саны күрт азайып кеткен еді. Мәселен, індеттің таралуына дейін қысқы уақытта өңірге 200 мыңнан астам демалушы келсе, соңғы жылдары бұл көрсеткіш екі есе кеміген. Ал қазіргі оң өзгеріс ел тұрғындарының белсенділігімен байланысты. Шетелден келген қонақтар болса мүлдем жоқтың қасы. Өңірдегі қысқы туризмнің жағдайымен Ермегер Берген танысты. Мереке Рүстем қолы қалт етсе бос уақытын шаңғы тебуге арнайды. Сондықтан Зеренді ауданындағы тау шаңғы кешеніне жиі келеді. Алайда қысқы спорттың бұл түрі қыруар қаржыны талап етеді дейді ол. Сырғанақ жолағын, спорт жабдықтарын бір сағатқа жалғалудың өзі 15 мың теңге. Баға енді кішкене қымбаттау ма деп ойлаймын. Енді мынау киімі бар, несі бар, бәрі бір адамға бір 15 мыңдай кетеді ғой. Енді ол біздің Қазақстанға кішкене қымбаттау. Бұл тек шаңғы, сноуборд пен оның жабдықтарын жалға алуға кететін қаржы. Қонақ үйге орналасып, бірнеше күн демалу үшін екі орындық бөлмеге ең азы тәулігіне 25 мың теңге төлеу қажет. Бағаның жоғары болуы негізсіз емес дейді кәсіпкерлер. Қысқы спорт жабдықтары қымбат. Оның үстіне биыл тау шаңғы кешеніне қаржына оңай соқпағанын алға тартады. В этом году биыл қар кеш түсті және аз болды, сондықтан біз бірінші қаңтардан кейін ғана қызмет көрсете бастадық. Ал әдетте қарашаның соңында демалушыларды қабылдайтынбыз. Жасанды қар қолдандық, төңіректен де жинадық. Оның барлығы шығын ғой. Өңірдегі туризм нысандары негізінен Бурабай мен Зерентте орналасқан. 350 нысанның көбі қонақ үйлер мен шипажайлары. Қыс мезгілінде демалуға келгендер тек шаңғы, коньки тебумен ғана шектеледі. Маусымдық емес, ұзаққа созылған мәселелер де бар. Мәселен, мынау тау шаңғы кешені Көкшетаудан небәрі 15 шақырым қашықтықта орналасса да мұнда интернет нашар. Қазір көбі қолма-қолақша ұстамайды. Ғаламтор арқылы төлем жасау кезінде әрдайым қиындық туындауда. Сондықтан кәсіпкерлер жергілікті атқарушы билік ұялы байланыс операторларымен бұл мәселені шешсе екен дейді. Пандемияның кесірінен соңғы 2 жылда демалушылардың саны күрт азайды. Әсіресе шетелден келетін туристердің қатары сиреген.
посетитель, который посещает наши... Демалушылардың қатары енді ұлғайып жатыр. Алайда пандемияға дейінгі уақытта көрсеткішке әлі жете қойған жоқпыз. Шектеулерге байланысты шекара жабық болғандықтан Ресейден келетін демалушыларсыз қалдық. Демалушыларда, саладағы кәсіпкерлерде қысқы туризмнің кенжелеп қалғанын жоққа шығармайды. Дегенмен бұл саланы дамыту үшін Ақмола облысының әлеуеті жоғары. Биыл демалыс орындарындағы инфрақұрылымды жақсарту үшін 3,2 миллиард теңге бөлінген. Осы жылы Бурабайдағы Ақбура курорттық қалашығының алғашқы кезеңі аяқталады. Ермек Елберген, Данияр Жұмағұлов, Көкше ақпарат. Жастар ел болашағы, сондықтан да оларға көмек беріп, дұрыс жолды нұсқау аса маңызды. Осыған орай Көкшетауда жоспарға жастарға қызмет көрсету орталығы ашылды. Жастарға қызмет көрсету орталығы бірнеше бағытты қамтиды. Онда жастарға арналған жеңілдетілген ипотекалық бағдарламалар туралы және қаладағы бос жұмыс орындары жайлы ақпарат алуға болады. Барлық көмек тегін. Бұл қызмет көрсету алаңында біз жастарға әртүрлі консультативті кеңесті беретін боламыз. Жастар ресурстық орталығы өзінің жұмыспен қамту бойынша заңгерлік және психологиялық көмектерді тұрақты түрде жұмыс көрсететін болады. Ал сонымен бізде қосымша осы мемлекеттік бағдарламалар бойынша жұмыспен қамту орталығы, Жилстройсбербанк, одан кейін әртүрлі кәсіпорындардың қызметкерлері келіп осы жерде жастарға түрлі консультацияларды көрсететін болады. Қазақ жоғары гуманитарлық техникалық колледжінің студенті Гүлзада Қожамұратова орталыққа мамандығы бойынша жұмыс іздеп келген. Жастарды әрдайым қайда барамын, не істеймін, қайдан жұмыс тапсам болады деген сұрақтар мазалайды. Ал мұндай тегін кеңес беру алаңы біз үшін үлкен мүмкіндік, дейді ол. Біздің қаламызда осындай консультациялық орталық ашылған өте керемет жағдай, біз өте қуаныштымыз. Жұмыспен қамту орталығы жастарды қамтып, олар сол жерде мысалы жұмыс атқарып, ары қарай өзінің болашақта сол жерде маман болып, маман иесі болып кетеді. Кеңес беру алаңында жастарды мазалаған кез келген сұраққа жауап алу мүмкіндігі қарастырылған. Сондай-ақ аталмыш орталықта жедел желі де жұмыс істейді. Мұсындық Наурызбаева, Марат Ахметжанов, Көкше ақпарат. Биыл кеңес әскерлерінің ауған жерінен шығарылғанына 33 жыл толуына орай Абай Мырзахметов атындағы Көкшетау университетінде ерлік мектебі орталығы ашылды. Орталықтың негізгі мақсаты жас ұрпақты патриоттық рухта тәрбиелеу. Ауғанстан соғысы кеңес одағы тұсындағы тарихтың ең қайғылы беттерінің бірі. 10 жыл бойы сарбаздар ауған жерінде жауынгерлік міндеттерін атқарды. Соғыс даласында болды. Қазақ жерінің сұрапыл орысқа аттанғандардың 924-ті шайқаста ерлікпен қаза тапқан. 21 адам хабар ошарсыз кеткен. Действительно, это, как говорится, настоящая была война. Бүгін біз үшін өте маңызды күн. Ауған соғысы біз үшін өте ауыр сәт десем болады. Көптеген жауынгер қаза тапты. Біздің ендігі міндетіміз сол жауынгерлердің ерлігін бүгінгі ұрпаққа жеткізу. Өскелең ұрпақ оларды біліп өсуі тиіс. Осы бағытта көптеген жұмыс атқарып жатырмыз. Мақсатсыз майдан талай шаңырақты шайқалтып, мыңдаған адамды қыршынынан қиды. Аға буынның ендігі көздегені өскелең ұрпақтың ержүрек батыл азамат болып өсуіне үлес қосу. От нас Акмолинской области 1113. Ауған жеріне Ақмола облысынан 1113 адам аттанды. Оның 61-і соғыс даласында ерлікпен қаза тапты. 3 адам үс-түссіз жоғалып кеткен. Қазіргі уақытта аудан соғысының 768 ардагері бар. Ардагерлерге деген ілтипат әр кезде назардан тыс қалмақ емес. Бейбіт дәуір құру жолында тер төккен майдангерлердің ерлігі қашанда ел есінде. Салтанат Сәрсенбайқызы, Жүрсін Өмірзақ, Жамбыл Балтаев, Көкше ақпарат. Облыстық тарихи-өлкетану мұражайындағы Ларикет экскурсоводтар клубының ашылу салтанат өтті. Орталық өз жұмысын дүниежүзілік гидтер күні бастады. Ел президенті Қасым Жомарт Тоқаев 2022 жылды балалар жылы деп жазды. Осыған орай биыл дарынды өскелен ұрпақты қолдауға ерекше көңіл бөлінбек. Ақмола өңірінің бай тарихи өлкесін, мәдениетін, мұрасын насихаттау мақсатында жас экскурсоводтар клубы ашылды. Бүгінгі таңда оның қатарына 15 оқушы қабылданады. Алғашқы рет Ақмола облысында өлкетану музейі осы алғашқы жақсы бастамаға қатысып, бәріміз куәгер болып жатырмыз. Аса қадырлы біздің балалар, шын жүректен бүгін міне сіздерді құттықтап отырмыз.
клуб мүшелері болашақта мұражайдың іс-шараларына, шеберлік сабақтарына қатысып, өзін көрсете алады. Мұражайдың ғылыми қызметкерлері түрлі пәндерді оқытады. Жас киттерге ыңғайлы болу үшін сабақ кестесі 2 ауысымға жоспарланған. Курс 10 айға созылады. Біз бұл идеяны ұзақ уақыт жоспарладық. Міне енді облыстық мәдениет басқармасының қолдауымен жүзеге асырылып отыр. Аталған жоба аясында оқушылар, студенттер көптеген пайдалы ақпарат ала алады. Тарихтан қосымша пән жүргізіледі. Осылайша клуб қатысушылары өз ой-өрісін кеңейтеді. Туған өлкенің, Қазақстанның тарихына қатысты қосымша құнды ақпараттармен толықтыру мүмкіндігі қарастырылған. Қызықты сайыстар мен интеллектуалды ойындар іс-шараның басты ерекшелігі болды деуге әбден негіз бар. Мұражайдың ішіне жасалған шағын саяхат жас зерттеушілердің қызығушылығын бұрынғыдан да арттыра түсті. Музей қабырғасындағы алғашқы ант қабылдау рәсімі де ерекше етіп ұйымдастырылыпты. Клянитесь честью нести звание экскурсовода нашего музея. Клянемся. Экскурсовод атауын және біздің музейдің тағылымын абыроймен атқаруға. Мен сөйлеу мәнеріне үйренгім келеді. Туған өлке туралы көбірек білуге тырысамын. Алғашқы бетте қорқыныш сезімі болғанын жасырмаймын. Бірақ қазір бәрі артта қалды. Балалармен танысып, жақын араласқым келеді. Жас экскурсоводтарға қажетті канцеляриялық құрал-жабдықтар берілді. Өтінімдер 18 ақпанға дейін қабылдағанына қарамастан, ниет білдірушілердің қатары сирер емес. Облыстық тарихи өлкетану мұражайының мамандары Ларикет клубынан алға қойған мақсат міндеттерін айқын екенін айтты. Гүлзада Шайдулина, Александр Гаурт, Жүрсін Өмірзақ, Көкше ақпарат. Өнерлінің өрісі кең. Бұл теңеу Көкшетаудағы Әл-Фараби атындағы IT-лицейдің 6-шы сынып оқушысы Дін Мұхаммед Талғатовқа айтылғандай. Өйткені ол жастайынан мәнерлеп оқудың шебері болсам деп армандайды. Сол асқақ биігіне бір табан болса да жақындап келеді. Мысалда айтылғандай атты қалалық әдеби байқауда Дін Мұхаммед бас жүлдені еншіледі. Видит сыр. Лисицу сыр пленил. Плутовка к дереву на цыпочках подходит. Вертит хвостом, с вороны глаз не сводит. Сахна дейтіғын келі тұғыр кез келген адамның мысын басады. Ал жастарын үшін оның киесі тіптен ерек болса керек. Алтыншы сыныптың оқушысы Дін Мұхаммед түрлі автордың туындыларын қайталап оқып, ондағы маңызды тұжымдарды сөзбе сөз қайталағанды ұнатады. Алабайдың қара сөздері, жазылған кітап, оның жастанып оқитын шығармасына айналғалы қашан. Оның әр сөзінен өзін толғандырған сауалдың жауабын табатын көрінеді. Болашағын әдебиетпен байланыстырғысы келеді. Бала кезімнен әдебиетті сүйіп оқимын. Шығарманы оқып бастаған сәтте соның ішіне сүңгіп кетіп, өзімді іздегендей болам. Әзірге өзімнің жеке шығармаларым жоқ, бірақ қолым қалт ете қалғанда ойымдағына қағаз бетіне түсіруге тырысам. Жыр сайысы көрнекті Иван Крыловтың шығармаларын арқау етіп алыпты. Байқаудың Назарбаев зияткерлік мектебі орыс тілі мен әдебиеті мұғалімдерінің әдістемелік бірлестігі ұйымдастырды. Дін Мұхаммед үшін бұл алғашқы жеңіс, оның тәлімгерлері үшін де бір белес. Әрине, бұл біз үшін күтпеген жағдай болды. Осы сайысқа көп дайындалдық. Байқаудың мақсаты 5-6 сынып оқушыларын әдеби оқуға деген қызығушылығын ояту, мәнерлеп оқуға үйрету ғой. Байқауға облыс орталығының 16 мектебінен 70-ке тарта оқушы қатысты. Сайыс онлайн форматта өткенін айта кету керек. Гүлзада Шайдулина, Айгерім Бегенова, Медет Қайыркенов, Берік Манап, Көкше ақпарат. Шучинск қаласындағы жақсы екі базасында футзалдан Қазақстан Республикасының чемпионаты басталды. Сенбі және жексенбі күндері Көкшетаудың оқжетпесі Оралдың Бәйтерек командасымен екі кездесу өткізді. Өкінішке орай жерлестеріміз турнир кестесінің соңында жүр. Мұның сан алуан себеп салдары бар. Спортшылардың жігерін жанып, жеңіске деген ұмтылысын арттыру жолында оқжетпес футбол командасының бұрынғы ойыншысы Асхат Әлжақсин бас бапкер болып тағайындалды. Ұжымның басшысы болып белгілі спорт менеджері Аян Шөкенов бекітілді. Составпен кішкене қиын болып тұр. Енді одан қарамай енді алдыға қойған мақсаттарыма жетеміз деп ойлаймын. Командаға жоспарым енді 8-дікке кіру, плей-оффқа. Бірінші сол задача болып тұр енді. Ойыншылар мәселе болса, енді в основном ойыншыларды бәрін білемін. Бір 6 ойыншы бар. Сол ана составтан қалған өзіміз деген кезде.
өз алаңында қабырғанда көмектеседі дейтін спорттық қағида біздің жерлестерімізге осы жолы ешқандай да нәтиже әпермеді. Матчтың бірінші минуттарында оралды қарсыластар алғашқы допты соғып үлгерді. Міне ойынның соңына қарай тағы да екінші доп біздің қақпамызға топ ете түсті. Бірақ алда тағы да біраз кездесулер ойындар бар. Осы сәтте біздің жерлестеріміздің жеңіске жетеріне сенейік ағайын. Сенбі күнгі кездесуде Оқжетпес оралдық қарсыластарына есе жіберіп алды. Жексенбі күні жіберілген қателіктер түзетіліп, 2-1 есебімен жеңіске жеттік. Сам постоянно болею за футбол, сам. Мен әскери қызметкермін, спортпен тұрақты айналысамын. Оқжетпес футзалшыларының ойынын көруге отбасыммен бірге келдім. Жерлестеріміздің ойын өрнегі көңілімнен шықты. Әрине, әлі ширай түсу керек. Футзалдан Қазақстан Республикасының чемпионаты одан әрі жалғасуда. Турнир кестесінің соңында жүрген Көкшетаудың Оқжетпесі жаттығуларын ширатып, шеберліктерін шыңдап, жанкүйерлерді жеңісімен қуантады деген сенімдеміз. Қалымбек Мұхамеджан, Медет Қайыркенов, Алмас Садуақасов, арнайы Көкше ақпарат спорт үшін Бурабай ауданынан. Арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осымен тәмам. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын.